2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап 2000-нан астам тұрғыны бар ауылдық округтердің өз бюджеті болады. Ал 2020 жылдан бастап мұндай жаңашылдық барлық елді мекендерге енгізіледі. Негізгі кіріс көзі жеке мүлік, көлік, табыс, жер салықтары және коммуналдық меншікті жалдаудан немесе сатудан болатын алымдардан құралады. Ауыл әкіміне бюджет белгін беру үшін арнайы заң қабылданып, тұжырымдама бекітілді. Бұл туралы 100 нақты қадам ұлт жоспарында айтылды. Бюджетте халықпен бірге депутаттар бірлесе отырып жаңа комиссияның сұрақтарын қадағалайды. Жаңа жарықтықты, саябақтарды жөндеу, көшелерді жөндеу халық жалпы осы кезден бастап әкіммен бірлесе отырып өз бюджеттерін сұрақтарын біле отырып бірге жаңа қаяққа жұмсауын нәтижесін шығарады. Кез келген тұрғын бюджетке қол жеткізе алса, еш кедергісіз бюджеттік ақпараттарды ала алса, сонда ғана бюджет ашық болады. Осыған орай ауылдық округтердің бюджет туралы ақпараттары Ақтөбе қалалық мәслихатының сайтында жарияланады. Сонымен қатар комиссия отырыстары Instagram әлеуметтік желісіндегі мәслихат парақшасында тікелей эфир жүргізіледі. Егер де бюджетке қатысты сын пікірлеріңіз болса, біз оларды қабылдауға дайынбыз. Қарғалы ауылдық округінің құрамына Қарғалы, Ақжар, Мағатжан сияқты үш елді мекен кіреді. Халық саны 21740 адамды құрайды. Мәселен, кірісі мен шығысын қоса есептегенде Қарғалының бюджеті келер жылы 215 миллион теңге болады. 2019 жылға 72 миллион 320 мың теңге, 20 жылға 74 миллион 020 мың теңге ұсынып отыр. 2018 жылға Қарғалы ауылдық округінің кірістері 6 түрлі салық түсіммен және 3 түрлі салық емес түсімдермен құралатын болады. Бюджет қаржысының жұмсалуы бақылаусыз қалмайды. Қоғамдастық мүшелерінен құралған комиссия оның орындалуына мониторинг жүргізіп тұрмақ. Қазынаның әр тиыны мақсатты жұмсалуы тиіс деді қоғамдық кеңестің мүшелері. Бюджеттік ақшаны тек қана мынау өзінің жаңағы бағдарламаның сәйкесіне қарай жұмсалады. Сондықтан мына қазір алғаннан кейін өзіңіз ана қоғамдық кеңестеріңізбен кеңесіп ана алынған бюджеттерді бәрі қайтадан қарап шығу керек. Сосын мынау жасалайын деп отырған мына көшелерін, мектептерін, балабақшаларын, солардың барлығын қайтадан қарап, мынау сметный документацияларын бәрін жасап, содан кейін барып анау қалаға ұсыныс жасау керек. Ал шаһар басшысы мәдени орындарда балаларға арналған үйірмелерді көбейтіп, одан түсетін табысты керек жараққа жұмсау туралы айтты. Бұл өз кезегінде бюджеттің қаржысын үнемдеуге мүмкіндік береді деді. Табыстар түсетін болса, мынау шығындар бағана формасына, киіміне, шығарып беріп жүруіне шығындарды сонымен жабатын болса, бюджетке келетін ақша азаяды. Соны жұмыс істеу керек, сол бағытқа жұмыс істеу керек. Бұл күні Қарғалы ауылдық округі әкімдігі ғимаратының алдына ағаш отырғызылды. Бұрын бос жатқан жерге абаттандыру жұмыстары жүргізіліп, Қарғалы деген архитектуралық композиция орнатылған. Жұлдыз Алмасқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.